Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Қазір мен сіздерге вирусты гепатит Б екпесінің салу техникасын көрсеткім келіп тұр. Мақсаты вирусты гепатиттің Б түрінің спецификалық алдын алу. Бізге қажетті заттар. Екпе вирусты гепатит Б-ға қарсы 70% спирт, мақта шариктері және де екпе егуге арналған арнайы шприц. Сонымен қатар стерилді қолғап, бірінші екпе перзентханада жасалатындықтан баланың туу тарихына жазылады. Және де выпискасына екпе салынғандығы туралы мәлімет салынады. Ең бірінші біз алгоритм бойынша екпе екпес бұрын анасынан рұқсатымызды сұраймыз. Анасы рұқсат бергеннен кейін қолымызды 111-ші бұйрық бойынша жуып құрғатамыз. Стерилді қолғап киеміз. Стерилді қолғап кигеннен кейін біз екпемізді дайындаймыз. Екпемізді біздің дайын күйінде, яғни ампулада ерітінді күйінде болады. Екпе процедуралық кабинетке салынады. Бала дүниеге келгеннен кейін 24 сағаттың ішінде салыну керек. Яғни дүниеге келеді, 1 сағат пен 24 сағаттың ішінде екпе салынады. Екпе салмас бұрын ампуламыздың қорабы мен ішіндегі ампуланы біз қарауымыз керек. Яғни ішінде сол вирусты гепатит Б-ға қарсы ампулама жоқ па, соны тексереміз. Яғни сыртында вирусты гепатит Б-ға қарсы екпеміз, ампуламызда вирусты гепатит Б-ға қарсы. Одан кейін мөлдірлігіне көңіл аударамыз. Ешқандай жарық трещиналар жоқ па қараймыз. Ішінде ешқандай қоқыс жоқ па қараймыз. Сериясына қараймыз. Сериясы бірдей болу керек. Жарамдылық мерзіміне қараймыз, вирусты гепатит Б-ға қарсы. Яғни бұл екпе салуға болады екен. Шприцімізді ашамыз. Шприцті ашқаннан кейін қажетті мөлшерде шприцке алып аламыз. Бізде екпеміз салуға дайын. Баланы киімдерінен босатамыз. Яғни біз төменгі аймағына саламыз. Ол үшін киімін шешеміз, төменгі жағын босатқаннан кейін салу орнын анықтауымыз керек. Ол қай жер? Яғни бір жасқа дейінгі балаға біз санға салады екенбіз. Себебі санда бұл шүректері қалыңырақ болғандықтан. Оң санба, сол санба оған айырмашылығы жоқ. Бірінші, визуалды түрде, яғни көзбен, тізеден шаптың ортаңғы аймағына дейін түзу сызық жүргіземіз. Санды ортасынан тағы да бөлеміз визуалды түрде. Пайда болған қиылыстың сыртқы аймағы бізде екпе егу орны болып табылады. Жаңа туған балаларға вирусты гепатит Б жалғыз өзі жүреді, яғни жалғыз күйінде салынады. 0,5 мл қолшық етке 45 градуста. Салмас бұрын біз екпе егетін орнымызды өңдеуіміз керек. Яғни бірінші үлкен аймақты, одан кейін кіші аймақты. Өңделген жерге 45 градуста жоғардан төмен қарай бағытталып екпемізді саламыз. Осы жерде сәл қысып тұруымыз керек. Екпемізді салғаннан кейін анасына нұсқаулық береміз. Яғни 3 күн бойы суға тигізбеуін өтінеміз. Баланы
анасына береміз. Қолданылған заттарды КБУ шелектеріне өздерінің саламыз. Қолғабымызды шешеміз. Қолымызды жуып құрғатамыз. Қажетті мәліметті біз баланың туу тарихына жазамыз. Және де бұл екпелердің ішіндегі ең алғашқы екпе болып табылады. Ал вирус гепатит Б-ның екінші екпесі АБКДС, яғни коклюш дифтерия сталняк, полиомиелитке қарсы және де гемофилді вакцинаға қарсы екпелермен бірге жүреді. Екі айында. Үшінші екпесі 4 айында жүреді. Яғни арасында 2 ай сайын интервал болу керек. Осымен вирус гепатит Б екпесін салу техникасы аяқталды. Сау болыңыз.